сосын бап қарады. Сондықтан сендер қазір қажет етсең де, етпесеңдер де, мына көріктерді қасиет дұрыс па ағылдан бөр алдыңдар, оларда мына Құран үнмен жалғаны болады. Мейлі сен орысша сөйле, сен басқаша сөйле, Құраннан дерек кел. Орыстарға да сондай. Орыстарда көп қой енді ағылдан мөр алғандар. Оларға Құраннан дерек келеді. Оның бәрі мына 4-ші дәрежемен байланысты. Жалпы үн жетеу. Қалған 5-ші дәрежеге шығатындар қазір мына Астанада енді шығарып, бірақ олардың енді мына сөйлеу мәнері, білімдері жоғарыда, өздері қадағалап жүретіндер. Бірақ солардың өзі 5-1-де пайда болады, 5-1-де жоғалып кетіп тұр да, ана топ ала алмайды. Енді қазір осы сияқты бір ақымыз бар, үнге жақсы жалғанды, оның мінезін керемет. Немерелі, шөбере, бұна күйеу қандай жындылдан көрдім. Бірақ ана сол бұл жақта да бір орысша ғой енді. Сөзін бәрі орысша араластырып сөйлейді, қана батаға әл шығалмай жүрді. Бата келіп тұр, лақылдап келіп тұр, екінші ана ақты оқты, айтсай шығарсай дейді да, бірақ ана сөз таба алмайды. Міне қазір сендерде осындай ауру пайда болды. Бұның бәрі айналып дегенде бұл ауру. Бұл өзі ата-ананың мына ділді қадірлемеу, ділдің қуатын жетілмеуінен болады. Сондықтан бұл қазіргі бүгінгі күнде әшейін бір істеме күлкілі сияқты болып тұр, ештеңе етпейді. Ертең бұның бәрі қасірет болып, ертең бұның бәрі мына ауруға жатады, ертең бұның бәрі кемсік болып көрінеді. Соған мінекей бүгіннен бастап әр күндерімді онда дұрыс мәнді осы парақтан жазуға тырысыңдар. Дұрыс қазақша сөйлеңдер, өздеріңдердің жаттықтырыңдар. Ал болмаса ертең оны мен неге мен ондай болмаймын деп сұрамаңдар. Кеше осы сағатты мына орыстан келіп отырған қонақтарға қойдық. Мінекей бұрынғыларың жарайды сендер, шалбар киіңдер, не қылып денеңде тұр, қазір қаншама отыр, не отыр. Бірақ осылардың бәрі Алла тағала ембет, кешіреді, бірақ осы күннен бастап енді осылай дәретпен жүресіңдер ма деп. Егер де басыңда киім болмаса сенде дәрет жоқ. Дәрет үзілді ма? Болды. Енді бәрі кетеді. Мөр не деген таман азырайды бәрі. Ал оны жүрамдағаннан кейін ертең сосын қандай да бастарына қиындық келсе, соны бұны неге Алла тағала маған мынандай қылды деп айттаңдар. Ал енді жақсылық та өздерінің қолдарында тұр, жаманшылық та өздерінде тұр. Бұл бәріне достар ескертеміз. Кім біледі, арамыздан қазір осылай отырмыз, бірақ арамыздан еркек кетіп қалатындар да бар шығар арамызда. Өйткені тағдыр деген достай, өйткені сендерге жандарыңды Алла тағала берді, соған жалғады, енді қарай кейін шегінуге жол жоқ. Осы уақытқа дейін сендер әйтеуір өйтпейтіп нелеріңді ниеттерің бар да, ал істерің жоқ, осылай келдіңдер. Ендігі ең соңғы нәтиже ертең анау соған кәрімат болып жүрген Мәдина сандуғаш бәрі есік бірде, өйткені ата жолының жазбасы да, қазығы да, үні де қазір осы бізде тұр. Мына астанада Гугаша тұрды, құдығы бар, жеті құдық барады, жеті бұлақ ашылады. Осы жеті үннің құрметіне жеті бұлақ жеті қалада ашылады. Ол да сендерге байланысты. Алматыда біреу бар, Арыстан баба ордасы тұр. Енді Қызылордадан ол кім болады, кім таңдайды, ол да белгісіз. Сол сияқты ертең мынау Оралдан келіп отыр, бекерден бекер емес, сендердің арған біреуісі құдықты береді Алла тағала. Оның хикметі бар. Мына бір жігіт, Ырысбек деген жігіт бар. Біраз жерде мен әйелімде сол жетіп келген ауылдың кезінде мен сұңқар жігіт та талдықорған қалып жүрді, қаншама сөйтіп жүрді да, әбден ана кедейліктен өзі сондай қиындық көрді. Соған бір мәсі сол мәшине алып менде бір апарып келіп көмектескен. Соған бір күні енді соған айт, енді ауылыңа не қыл деп аталар, өзің үйіңдегі не шаруаң десе деп. Сөйтіп жүріпті, ол бір күні ана осыдан меркенің шетінен үй алыпты, жер алыпты. Соған жер салып, біреу бір жерін беріп, бидай екті ана жерін беріп, жақсы не қыла бастады, қазір қырғызбен кіріп жұмыс істеп жатыр. Сосын жұрттың бәрі құдық қазып жатқан есіктің қолдарында құдық қалған ғой, баспа құдық. Сөйтсе енді ана баспа құдықтан өзіне су шығып тұр дейді да. Су дейді кәдімгі бөлек, кәдімгі жұрттың бәрі таң қалып, бұл қалай сенің есіктің алдынан шығып тұр? Сонан жұрттың бәрі қасы олардан шықпайды, солар ащы, оның есіктің алдынан тұп тұшып өзіне өзі бұлақ. Енді пенде ғой, бүгін ойландым дейді, мынаны мен насос қойсам, бұл көбірек алсам деп, сондай насос қойып, су жоқ, жоғалып кетті. Сонан жалындым дейді, үш күн Алла тағала кешірім сұрап деп, үш күннен кейін қайтадан шықты дейді. Қазір есіктің алдында тұр, ағып тұр, жұрт содан солар, бұлақ беріп қалады. Не, ол да осы міне белгіні Алланың берген тыйым, ана еңбегіне, сендердің ана еңбектеріңді, ол қызметтеріңді ешқайсысы емейді, оны қалай да балдарыңа береді, нелеріне береді. Ал бірақ мына ақулық қазір мына қасиет дәрежені оны көрсету, ол бөлек. Бұнда енді мына осыған дейін кешірім берген шығар, енді кешірім жоқ болды. Сендер үйретті, айтылды, көрсетілді, осыдан кейін Алла тағаланың алдына барып, мен білмеймін деп айта алмайсың, міне кешірім жоқ. Айтылды, дәретсіз, мынаусыз болмайды, мынаны тілдеріңді түзелмесең деп бата шықпайды, анау шықпайды, осыған бәрі айтылды ғой, ескертілді ғой. Оны енді әрі қарай сендер меңгере алмасаң, кім кінәлі?
Құдай кінәлі емес бұл жерде. Бұл жерде аруақтар кінәлі емес, айтылды, көрсетілді. Жазба бар, осы уақытқа дейін көбісі айтты. Бізді ешкім үйреткен жоқ дегендер де болды. Мақұл, үйретпеген шығар. Бізге үйретті де сендерге айтпаған шығар мүмкін. Енді бірақ тұр ғой міне. 15 кітап жазды. 15 кітап тұр. Бұл әлемдік деңгейде бүкіл нәрсе жоқ. Мына біздің иман, сенім, мына жанның өлшемдерінің санына дейін тұр. Бірақ оны оқып, түсініп атқан жоқ, себебі сұрақ сендердің алдарынан. Мен бірде бір ондай сұрақты әлі естіген жоқ. Мен оқыдым деген көрінгенде, Астанада ақылдар сұрап жатыр, ол қалай деп. Бірақ оның өзі терең емес. Әр үштен бірін білмейтін көрініп тұр да. Себебі сол жазғанның үштен бірін мен өзім де білмеймін. Жазған мен, шында мен өзім білмеймін, неге жазғанымды жазырды. Қарасам құрамнан келіп тұр, көбінің ұғымын өзім білмеймін, бірақ білемін соның әйтеуір бір нәрсемен байланысты екен. Қазір енді түсініп отырмын да, мұны мынандай екен ғой деп. Осыдан 7-8 жыл жазып кеткен нәрсемді мен өзім енді түсініп отырмын. Енді жазып жүрген өзім мен осында жағдай жүргенде сіздерге қандай? Сіздерге ең болмаса соның үштен бірін, оннан бірін соны түсінсе, ол кезде сендер қазір, сендердің осы ақыл сұңқарларың дәрежелі, біздің анау отырған жазушы, философ, психолог, олар академияны бітірген, бүкіл шетелдің бәрін ғылымдарын бітіргендерден сендердің дәрежелерің жоғары тұр. Өйткені онда нақты жанға керекті нәрсе бар, рухқа не керекті нәрсе бар, нені осы барлық жан ғылымы деген, осы қазір сендер міне меңгеріп, осы қазір сендер мына қамшылап жатқандарын, отқан бір сендер азаптап жатқан осы жан ғылымы. Соны өздерің түсінесіңдер, бұны хикметін көрсетеді. Денелеріне қандай жәндіктерің шығып жатқанын, қандай иісті, ертең соның бәрін қазір білмесеңдер, ертең тазарғаннан кейін жұрттың иісінен шыққанын қарап, соны анықтап, мынау менде де болды-ау деп, соны өздерің таң қалатын болсаң. Осымен мен өмір сүрдім ау деп. Қазіргі біздің мына тұрған аққуым деген жалаңбас жүрген еркектерден жиіркенеді. Жалаңбас жүрген әйелдердің өзі жиіркенеді. Ауырып келдік дейді да, анау жаман екен дейді да. Мен айтамын, кеше сендер өздерің солай жүрдіңдер ғой. Мүмкін ба? Соның тәубелеріне Құдайдың қайта сендерге бергені не? Осындайды. Оларға көрдің ба әлі олардың көздерін, жүректерін жауып қойған. Міне сондықтан мына шүкірлік тәуба деген осы мынау қандай болсын орыс кілен сендер жетілдік деп алып келді. Онда келгендеріне мына бір дұрыс қой, мына тамақ үстіне келдіңдер, осында мына бір біріңмен сендер сұхбат алып, бір біріңнен үлгі алып, бір біріңнен мына өнеге алу керек, бір бірін ақыл алу керек та, соны амалға айналдыру керек. Сосын қосып отыр да міне. Сосын мен ештеме білмедім деп, мен көрмедім деп айтпасын деп, өйткені кім біледі алдарын? Бақ тұр ма, сор тұр ма, ол Құдайдың бір несі да. Мынадан жүрсең енді алдында сен жазамын деген, жазалаймын деген бір жазасы тұр ма? Мынадан айлақтар сендер шырылдап жетектеп келіп отырмын. Бұл өмір бүгінмен аяқталмайды, бұл өмірмен аяқталмайды. Ертең осы өмірді сендер қайталайсыңдар, қайттан келесіңдер. Қайттан мен аққу болып едім деп, сол аққулық қасиетпенен бұл кезде қандарыңда болады енді. Бала кезден сондай аруақпен тілдесетін болып келесіңдер. Кім біледі сондай? Оған ол кезде қандай сендерге сынақ болып келеді? Осының бәрі бұл өмір әлі жалғаса береді. Енді мына келген алыстан келгендеріңіздің қанандарыңыз құтты болсын. Бір бірлеріңізден осындай үйреніп, бір бірден сұрап, білмегендеріңдерді сұраңдар, оның айыбы жоқ. Қалай меңгеру керек, қалай қылу керек. Менің жан көбісіне осындай бір әңгіме айтып, сендер жеткізіңдер, еркектер болса, біз туралы айтыңдар, осындай мына Құран дүние жалғанып жатырмыз. Осындай болады, сендер айтып жақсы жүресіңдер, бұрын ғана аққулар бар, ол кәрімат болған шығар, онан үзіліп қалды десем, соған бүгін біреулер айтып жатыр, мен сізді сөйтіп мақтап жүрген жерде айттым, мен айттым, мен саған ақша төлемеймін, мен ақын төлемеймін дедім да. Соған ол ашуланады да, сіз айт дедіңіз ғой деп. Ол емес, аруақтың аманатын айт дедім, ол өзінің парызы ғой, соны маған саудалап тұр да. Ол өзінің парызы, аруақтың аманатын біз соны айт, бізде де осындай бар деп айтсам, мен дейді, оны менімен саудаласып тұр да, мен сіз туралы айтып едім деп. Жүрген жерде мақтап жүрмін, мен керек жоқ деймін, ақшаны төлемеймін мен деп. Мақтама мен деп. Сондықтан қалай болды, ол бізді мақтаудың да, бұл деуінде қалай ол солайында бұны аруақтың аманатын, оның осындай жетіп жатқан соған сендер жеткізген парыздан міне құлақтарыңа құйып алыңдар. Жүрген жерде біздікі мынау дұрыс емес екен, мына бата деген шынымен жоқ екен, бұның бәрін жоғалтып алған екенбіз. Ақылдың мөрі деген енді ашылады, оның жеті үн бар екен, кітабы бар екен, ғылымы бар екен, осындай бір осындай көп нәрсені біз жоғалтып алған екенбіз деп өздерің жерген жерін ашып айтыңдар. Қазір енді сендердің күні, көбілерің өздерің осындай болып келсеңдер, енді келетін адамдарды сол жақтан дайындаңдар. Тіптен қазір ешқайда неге зиратқа сүйудің қажеті жоқ. Бір рет барды ма,
тұп болады. Енді оны арғай дәретті үйрет, осында киімді үйрет, осында нені дұрыс, дұрыс сөйлеуді үйрет, ана жол ашып кетеді да. Сосын айтады. Ол бұл айтпен, ана жансылу өйтіп айтпен, бәрі жақсы болып кетпейді да. Өзінде тұр да. Адамның бәрін емде, бәрі де әруақ соң кіріп тұр. Сондықтан егер ақшасы жоқ болса, анау Орскіден алып, сендер ана астан болғаннан өтсеңдер, кәрімет бұл жолдарыңа тасудың қажеті жоқ. Ақшаң жоққа айналайын, орда келді садақаңды берді, құрбаның шалды, бірақ киімің жүр, дәретің жүр, мынаны сақта жолыңа сақ деп құдайдан уәде берсең, Алла тағала соны орындайды. Міне сол бірінші осы аманаты. Таза жүр, дәретпен жүр, ана әруақ, ана иісің сасығың деген үйің таза ұста, боғауыз айыптар, отың басың не болсын, уақытылы мына құрбандығын шалып, уақыт не отыр, ана ордаңды батаңды алып тұр, болады сол. Сол маңайдағы ғана не болды. Соған бұл анау салдыратып алып келіп, бұл жерге шалбарын келіп, мына жерге шешкізіп, ана қайтып барған керек жоқ. Осындай алдап жұрттың бәрін атын. Кім жаман? Әлем жаман, ата жол жаман болады. Айттан түршіп кетеді. Сендер тағы Түркістанға шақырасыңдар ма дейді да? Орда бер десең, қорқып кетеді. Енді тағына керуінге шығарасың деп, осының арасында біреуің жесірін, біреуің де не, біреуің күйге тимеген осындай осын жол іздеп келді ғой, солардың бәрін бағын байлағанда ақ болар. Сен не? Сен керуен тасуың керек, байды қой деген да. Енді оның жасы өтті, қазір бай жоқ, я алған қасиет, дұрыс қасиет жоқ. Біреу бала туса, соны айтты, сен 40-нан кейін сен керуен шығасың деп, ана баламды 2 жасқа дейін емізірмей, ана керуенге шығарып жіберді. Я болмаса ана бөтіп батаменен біреуін қосқан анау аруақ олай айтылған сен ана жаңаған түйуің керек сіңе міне осындай осындай мен айналып келгенде оны рас не я болмаса ана біреуін байын тартып алып жатыр бізге келіп жатыр да соны байын тартып алып жатыр ана батаға сүйін сен әйелің өйткен бүйткен деп өтірік деп анау бір не қылғанын 3-4 баласын ажырастырып байын тартып алып жатыр ол аққулық емес мінекей осы қасіретті біз өзіміз айтуымыз керек бұл бізден емес деп біз онда емеспіз деп сендерді шақырып жатқандарың осы басып жатқанның біз міне кім екенімізді халық өзіміз көрсетуіміз керек ал енді келген кер бос жерге келіп кейін өз деректерімді алатын енді ана жақта жүретін болса біз айтамыз келіп кеткен ол бізден емес біз ондай болып жүрмейміз деген мыналардың бәрі отырған бұлар еш жерде мына осы сақтайды деп уәде береді өтірік айтса ол оңай қазір әрілікке құранға жалған алмайды да кім өтірік 2 жыл жасайды әуре маңда құраннан дерек алып оламайды ол кезде аралар шайтан түседі айналып келгенде өз сол ненің құран қасиеттерін өздерің сынап болады енді міне бұл мына құдайдың әділдігі бұл жерде біз біріміз өтірік айта алмаймыз бір бірімізді алда алмаймыз оның бәрін осылай енді нақты бақылауға аруақтың бақылауында тұр құдай оның бәрін қарап тұр соған ұсынып тұр міне осыны дұрыс түсінейік мынау бұл жерде енді бұл әңгімені айтып жатқан жері алматылықтар мынау беріп жатқан мынау құрбандығы бұлар енді алды 3-4-ге кетті келіп болсын деп осы жерден не қылып жатыр осы екі орданы бұл жерде жұлдызбен жалғанып тұр осы оқшата мен жаңағы сендердің сүлейменшінің ордасы екі орданы осындайға алдын ала дайындаған осы ақбұлар ең бірінші мен сол құранымен жоғалтып алып сөйтіп барып астанада сол аққуларды жалғап оған мен 2 жыл уақытым кетті оған мысалы қазір сендер мына тез тез өтіп жатқандары аққулар астанадағылар 2 жыл өтті маған айтатынды кәне көрсетші дейді да олар айтты біз кезінде 80 адамға 100 адамға беретінбіз дейді мен олардың бәрі дұрыс емес деймін да ол кезде дұрыс емес ол жерге барып қазір басқа үн басқа сөйтіп тапқан кезде барып түсінді да рас екен ғой мына енді білдік үн дегенді сондықтан үн дегенді сендер әр жүректеріңді сезу үшін міне қамшыны көтеру керек жүрек тазару керек тіл таза болу керек ой таза болу керек ішкен асың таза болу керек сонда ғана жүрек қаның тазарады сонда ғана сендер үнді ол табанынан келеді оң табанынан бүйрек ана бауырға келеді бауыр мен екі ортада жүрек пен екі ортада тамыр бар сол кеңейді ана жүрекке үн келген кезде ана үн сені ана бала босанып көріңдер ғой қалай да сол сияқты ғана әсер болады ана үн келген кезде шыдатпайды қашан бата бергенше тұзақтап жүгіреді туатын тауық сияқты жүгіресің да сондай болып біздің ақпарат ордаға келіп бата берейінші деп рұқсат бермеймін да соны қысылып тұрады бата бергеннен кейін бошап бошап терлеп рахаттанады ана үн ана іштерін жеп қояды міне ол сондай қасиет киесі бар сосын енді ол үн келген кезде іштегілерін бәрі кейде құстырады мына құранға қойған кезде жіберіңізші дейді жібермеймін тағы сұрақ деп отырып алып барады лақылдап құсатынды онда ана үн деген осындай міне ол үннің құдіреті бар ол соған әлі ол ағылдың кезінде болған соны жоғалтып алған соны 2 жылдан кейін бір аққуымызды шығарып бүкіл мынау елбасыларын тексеріп кәдімгі соғыс ашытқаннан кейін сосын барып мен бірінші осы алтынға келдім жалғап
ана жанаргүл басы болды. Ана алтын күлді осы тоқты қамтылып алтын күлді жалғадық. Одан кейін бар ол Гүлшахар ол дайын тұрды, ол алдында жалғанып тұрған. Гүлшахар оңай болды, ол да тез жалғанды, сосын барып, мінекей, ана одан кейін жанаргүл жалғанды. Осы енді әрі қарай мен сендіріп жәме-жәме келіп жатырмын. Мен келіп қалып Құдай қаласа. Алларың жерін шығасыңдар, кім не болады, қайсы маңдай жұлдыздарым жарқырап тұр, оны мен білмеймін. Бірақ бәрі өздерің ниеттерің деп. Біздің мақсатымыз сендердің осы нағыз осы ап кезінде ақылдың кезінде ашқан мөрдің хақиятын сол әлемге паш ету. Сендердің араларыңнан нақты соған шығатындар болса, сол батан кәрім мына камераға түсіріп, ана тұрған Назарбаевтан болса бәрін батал деп береміз. Міне, сол қазір бұнда қашықтық жоқ. Атымен, фамилиясыменен кез келген адамға нақты батан шығарып береміз. Міне, Құран үнінің құдіреті сонда тұр. Бұнда ешқандай жалғандық болмайды. Соған міне бұл сендерді қазір сендер өздеріңді бұрынғы неден шығарыңдар, бұрынғы тұрған өздерің орталарыңнан. Сендер осы әруақтар деп құрмет деп әкелді ма, енді сендер сол құрметке лайық болыңдар міне. Бұл қазір сендер қазір құрметтемесеңдер арамыздан шығады, біз кете береді. Ертең шамалдан кейін сендердің келіп екі жүзділікпен біз араға қоспаймыз. Тексеріп алып отырамыз. Себебі тағы да Құраннан үн шыққаннан кейін дәреті дұрыс адамға бата шықпайды. Бір. Кез келген жерде бата шықпайды. Мен әулен билерім болса, ана жер таза болмаса бата шықпайды. Ана отырған адамдардың анысында таза болмаса бата шықпайды. Осыны алтынға көрсетті хикметпен. Осы жерге келді, бата алып отырып, біреу келді, кіре бер деп алтын бата беріп тұрған. Алтта қылғындыққа бата жоқ. Маған бұл баяғы несіне сар, қобыланды келеді, сай менен деп іздеп кетті. Сосын ал не болды дедім біткеннен кейін. Не болды дедім? Екі ақ адамға дұрыс бата түсті ғой деді. Сонда алтын түсінді. Абай болды. Ана Құранда тұрып, кез келген адам бата алып беру деген. Оны қазір жасырын жасап жүрген түсінемін, бірақ ол түспейді, оның бәрі өтірік оны табылады. Соған міне еркектерді дайындап жатырмыз. Батаның үні деген қандай болады, ол қандай болады, оның бәрін біз тексеріп өткен. Ертең оның біздің құралдарда екені, бізге қазір мына жапондықтар керек, бізге мына американдықтар керек, бізге мына орыстың ғалымдары керек. Өйткені оның тербелісі мен кезінде соны зерттеп шығарған кезде оны тыйым салып тастады. Ана батаның өзінің тербелісі болады, нақты үндерінде. Ана бір диаграмма болады, диаграммада табуға болады. Сосын ана Құран үні тұрған батаны тыңдап отырсаң, ұйықтап кетесің да. Ал ана батаны тыңдасаң, кәдімгі таң әйтеуір неше түрлі айналайын деп артыңнан қалатынады. Онда сосын бір сөз қайталана берсе ол да Құран үніндеміз. Батан аруақ екі айтпайды. Батаның сөзінде бір сөз екі рет айтылмайды. Сосын тағы оның батаның тағы несі бар? Сендер өздерің қазақша сайрап керемет айтып жүрген өзінде де анау сендер білмейтін сөздермен айтылады да. Сендер оны пайдаланбаған сөздермен айтылады. Сонымен білесің, мынау Құранның үніне жалған тұр екен деп. Ал күнделікті өзіңдер осы тұрмыста тілмен шығарып жүрсеңдер, сендер әлі батаға әлі толық жалғанбаған болып есептеледі. Міне бұның бәрі осы батаның қағидасы, бұл ненің қағидасы, бұл әлі жазыла береді, тартыла береді. Халықтың бәрі ақымақ емес, қазақтың бәрі бір жағы тексіз емес, осылардың бәрі ізденіп жатыр, жастар кетіп жатыр. Енді абай болыңдар, әрқайсысының соңына түсіп ертең осыны білетін болады, зерттейтін болады, сосын өздерінің беттеріне былшылдық жеткізіп айтатындар да шығады. Қоя ғой мынаны, жұрт алдама деп. Міне осы осыған біз келдік дегенді. Ал енді мына бұл енді бір жағынан Құдай тамақ әруақтарымызды бас қосып жатқаннан бұл нәрсе айтылу керек. Енді ал кім қалкен сен астың ас қайыр. Сен Алматыдан келген қонақсың бір жағынан. Батасың қайыр астың деп. Әмин. Сақталмайын дейміз, ниетіміз қалды сауы сұрақ үшін. Жүріңіз иман сауы үшін адалдық келіп, тұры жоқ есіп, атағын жеттіке болсын. Халқымызға елімізге тазалық, құдірет тұқшы берсін. Бәрі қайлалы қалымыз сауы сұрақ үшін, мұнды қашқыз. Сәмен бағы. Ал енді сосын бұл қағидасы, мұнау қаншадынан кеятқанда менен кезінде, бала кезден осы осы үлкен кісілерге көп назар салып өстім ба, бір Алланың берген ол да бір несі. Мына бұрын шалдар айтқан әуелі мына осы асқайырылады, асқайыр дейді мынаны. Сонан кейін мына табақ табақты алады, дастарханды не қылады. Мына егер де мынау нан нелер жинамайтын болса, бетіне ақты жауып қояды да, мына жалпы тамақ Құран оқылмайды. Тана бәрі жауып тұру емес, Құран сонан кейін оқы. Себебі бізде қазір Құран оқылған кезде иістеріміз бөлінеді. Құранның құдіреті сол, алады да мынау табаққа нанға неге қонады, сосын өзіміз жейміз, тарақан қылып жеп тұрады. Осын естерін сақтаңыздар. Табақтың үстіне түсінген бақыт олай.
Алып бер, алып беріңдер. Екі қолдап алып беріңдер. Дұрыс осы мына ізеттілік, мына сәлем беру, бұның бәрі біз қазақтың дәстүрі осынсын. Сендер соны өздерің жасасаңдар, кейін қарай қарап отырсаң осындай мәдениет қой. Бұл бір жабайылық емес, бұны ана орыстың кезінде жабайылық келді де орыстың несімен салтымен жеңіп көріп бәрін жоғалтып алды. Айнап дегенде осының бәрі біздің қазақтың мәдениетіне бір біріміздің ризашылығымызды алу ішпейілдік. Бұл болып басып не бар алады. Ажырап қойсаң.